Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Атыраулық белсенділер прокуратура алдында шу шығарды. Самара-Шымкент тасжолының 314 шақырымында тоқыма бұйымдары тиелген жүк көлігі өртенді. Астана маңында өрт шығып, бүкіл қаланы көк түтін басты. Төтеншеліктердің хабарлауынша, Қорғалжын тас жолы мен Қосшы қаласының айналма жолында құрғақ шөп өртеніп жатыр. Бүгін таңертең сағат 9:12-де Астана қаласының төтенше жағдайлар департаменті бөлімшелері құрғақ шөптің өртенуі туралы хабар келіп түскен. Өрт сөндірушілер бірден оқиға орнына жетті. 15 гектар аумақта өртті жою жұмыстары жүргізілді. Өртті тоқтатуға қаладағы қатты екпінді желдің және жердің батпақтығы кедергі болуда, дейді төтеншеліктер. Ел астанасын көк түтін басты. Далада маскасы жүру мүмкін емес. Таңертеңнен бері қала сыртынан келіп жатқан түтіннің иісін сезген елорда тұрғындары әлеуметтік желіде өрт болып жатыр деп жарыса жазып жатты. Төтеншеліктердің хабарлауынша, Қорғалжын тас жолы мен Қосшы қаласының айналма жолында құрғақ шөп өртеніп жатыр. Таңертең 9-да шарпыған өрт тоқтайтын емес. Өртті сөндіруге жеке құрамның 158 адамы мен Астана қаласының төтенше жағдайлар департаменті техникасының 33 бірлігі, әкімдіктің 8 суару машинасы мен Астана орманының 10 бірлігі жұмылдырылды. Сондай-ақ Қорғаныс министрлігінің 2 тікұшағы көмекке келді. Алайда түстен кейін қала көк түтінге оранды. Өртті бірден ауыздықтауға екпінді жел кедергі болып жатыр, дейді төтеншеліктер. Проблемы никакой нету, сильный ветер. Проблема жоқ, тек екпінді жел кедергі болып жатыр. Күннің ыстығы да бар. Жеке құрамның өртпен күреске өз шамасы жетіп жатыр. Өрт бақылауда. Қысқа уақытта жалынды тоқтатамыз. Астаналықтар көк түтінге тұншығып жатыр. Сыртта жүру мүмкін емес. Түтін болып жатыр ғой, бірақ өртеніп жатқанын білмеймін. Қорқынышты емес пе? А? Қорыққан жоқсың? Жоқ, қорқан жоқпасын, автобус күтіп тұрмыз. Аба, тыныс алуға кедергі емес па? Жоқ, тыныс алуға кедергі емес, нормально. Жай ғана қамшы жаған, енді Астанада соғыс болса не істер еді? Бірінші очередьте, наверное, Астана. Мынау масқара ғой, қаншама халық, бала шаға үйге невозможно. Астанасы бар кісілер вообще. Әсер етіп жатыр. Тыныс демалуға балалар бар. Ауру кісілер бар. Қиналып жатырмын ғой, сол жүрегі. Неден өрт шықты? Қалай? Жүрегім ауырады. Өзімде өлме кеше орманның бірдеңесі келді ма десем, же автобуста біреулер айтады ғой, мына Қорғалжында үйілген шөп өртеніп жатыр деп. О ғой бұл, енді адам денсаулығына зиян нәрсе ғой. Өрт болғасын жақсы емес қой. Не өртенді деп ойлайсыз? Білмеймін, бірақ хабарым жоқ. Қалада орын алған жағдайға байланысты қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы астаналықтарды көшеге еш себепсіз шықпауға, үйдің терезелерін ашпауға, көшеде бетперде тағып жүруге шақырды. Әсіресе тыныс алу органдарының аурулары бар адамдар сақтанғаны жөн. Астана төтенше жағдайлар департаментінің кешкі сағат 17:30-дағы мәліметі бойынша тілсіз жаумен күрес жалғасуда. Тұрғын үйлер мен орман алқабына қауіп жоқ. Әселім Галкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Мәжіліс депутаттары ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеевтің атқарып жатқан жұмысына көңілдері толмайтынын айтты. Шаруаларға субсидия беру, отандық өнім түрін дамыту, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қатысты аталмыш министрлік мардымды жұмыс атқара алмай отыр деп сынады депутаттар. Бұл жайында мәжілісте өткен үкімет сағатында айтылды. Депутаттардың алдына келіп есеп берген ауыл шаруашылық министріне қойылған сұрақтар көп болды. 3 сағатқа созылған үкімет сағатында заңсыз қолды болған жерлерді қайтару, шаруаларды қолдау, ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруді қолға алу мәселелеріне қатысты сұрақ көтерілді. 3 сағатқа созылған үкімет сағатында ауыл шаруашылығына қатысты шешілмей жатқан проблемалар сөзге тек болды. Министр Ербол Қарашөкеев өз сөзінде импорт алмастыру, апорт алмасын өсіруді дамытуды қозғап еді. Депутат Бақытжан Базарбек алманың отаны Алматы өңіріндегі алма бақтары түгел оталып, экс-президенттің жақындарының қолында кеткенін айтты. Өкінішке орай, бұл жерлер Алматының бұрынғы әкімдерінің заңсыз шешім қабылдауымен ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кеткен. Осылайша 70% алма бағынан айырылып отырмыз. Алматын жоғалтып отырмыз, апортты жоғалтып отырмыз. Оның нәтижесінде иеленген кімдер? Бірінші Forbes кітабіне енген олигархтар. Екінші Нұрсұлтан Назарбаевтың туған інісі мына Болат Назарбаев және Болат Назарбаевтың маңындағы барлық осы бұрынғы шенеуніктер осы жерлердің бәрі зәулім-зәулім үйді соғып тастаған. Біз қазір қолымыздағы материалда, мынау тексеру материалда Храпуновтың, Тасмағамбет Месимовтың, мынау Байбектің, әсіресе Бауыржан Байбектің және мынау Бақытжан Сағынтаевтың заңсыз қаулыларын қолымызда. Депутаттың айтуынша, қазірдің өзінде сол заңсыз иеленген жерлерді тартып алуға күшіміз жетпей жатыр. Ескі Қазақстанның билігі әлі де жүріп тұрған сияқты.
Мынау жер ресурсын басқару бақылау, жер саласына бақылау функцияларын жер ресурсын басқару комитетіне берген өзінде инспекторлық тексеріс ашты. Со тексерістің артында со олигархтар, мынау Алмабақта иеленбаған олигархтар жерлеріне тексеріс ашса, инспекторлық қас қысым көрсетіп отыр. Сондықтан да қазірдің өзіне қысым көрсетіп отыр. Министр бұл мәліметтен хабарсыз болып шықты. Мәселені анықтайтынын айтып, ағынан жарылды. Нақтылап не учаскелер екен ол жақта? Жаңағы түсіндіріп айтып отырмын ғой, 5-6 мың учаскелер. 1,5 миллион гектар, он бәрін еске сақтау мүмкін емес. Әлі мәлімет жоқ бізде. Біз негізімен білем, 1,5 миллион гектар ішінде қанша жаңағы бақтар екен. Олға жақта, қай жақта екен, ондай мәлімет басқа жоқ. Одан әрі депутаттар шаруаларға субсидия беру, отандық өнім түрін дамыту, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қатысты аталмыш министрліктің мардымды жұмыс атқармай отырғанын айтып сынады. Субсидиялау саласында жүйелі проблемалар орын алған. Министрлік 2 жылда субсидия беру ережелерін 20 рет өзгерткен. Бұл әрине фермерлердің жұмысын тежейді. Мәжіліс депутаттары премьер-министрге ауыл шаруашылығы басшылығын жауапкершілікке тартуды ұсынды. Министрлік басшылығы соңғы 2,5 жылда субсидия беруге қатысты бұйрықтарды 21 рет өзгертті. Ағылшын тілімен айтқанда no comment. Субсидия беру жөніндегі мемлекеттік саясат әрбір жарты жыл сайын өзгеретін болса, фермерлер өз жұмысын қалай жоспарлау керек. Осындай қиын жағдайға байланысты біздің комитет премьер-министрге ауыл шаруашылығы министрлігінің басшылығын жауапкершілікке тарту туралы ресми хат жолдауға мәжбүр болды. Депутаттар субсидия берудің тұрақты және түсінікті ережелерін белгілеп, оны кемінде 5 жылға дейін өзгертпеу қажет деп санайды. Ауыл шаруашылық министрінің есебін тыңдап сұрақтарға жауап алған депутаттар жиынды қорытындылай келе Қарашөкеевтің жұмысына төмен баға берді. Енді оның мәселесін үкімет басшысы майшаммен қарайтын болар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Атыраулық белсенділер прокуратура алдында шу шығарды. Синтетикалық есірткі саудалағандар бостандықта жүрмесін дейді олар. Құзырлы органдардан құқық бұзғандардың жазалануын сұрады. Ал қаланың бас прокуроры не дейді? Әріптесім Нұрлыбек Бағыт толығырақ айтсын. Куәгерлер, қараңыздар. 8 ақ түсті дәрі. Демалыс күні қала ортасында күдікті көлік тоқтатылып, темір тұлпар тінтіліп, ішінен бірнеше дана сенімсіз дәрі тәркіленді. Дегенмен полицейлер азаматшаны бірден бостандыққа жіберген. Оған келіспеген облыстағы белсенділер бүгін прокуратура алдына жиналып шу шығарды. Бізге кам Атырауға арнайы келгенде Тоқаевтың өзі айтқан болатын, осы синтетический наркотикпен кәдімгі барлығымыз қоғам болып күресу керек деп. Неге біздегі жүйе жұмыс жасамайды? Значит, бізде крышалар бар деген сөз. Бұл барығылардың крышалары бар, оның крышалары полиция деп айтам мен. Іс алатта ары қарай прокуратура қысқартсайды, одан алатта судьялар қысқартсайды. Неге деген сұрақ қой. Кешегі Алия дегенді ұстады, оны да ұстады жақсы. Неге оны жіберіп қойды? Мен соған таң қалып тұрмын. Неге жіберіп қойды оны? Строгий закон болу керек вообще. Наркотиктер мен психотропты адамдардың барлығы деген түрмеде отыру керек барығылары болды. Жастар бұнау деген біздің жастарымыз уланып жатыр. Олай керек емес. Салауатты өмір салты сүру керек біз деген. Андай болмау керек талтаңдап жүру деген. Базынасын айтуға жиналған жұртпен қала прокуроры кездесті. Айтуынша, азаматшаны қамауға еш негіз болмаған. Қазір күдіктіден тәркіленген препараттардың бәрі сараптамаға жіберілді. Қорытындысы шығып, кінәсі дәлелденсе оңай құтылмайды дейді. Бірақ тұрғын қамауға алынған. Мен мысалға ол адамды мысалға мен қамауға ала алмаймын, экспертиза мысалға бермейді заключение. Түсіңіз ғой, да сараптама. Бірақ енді мен сізге айтамын, на свой риск страх кеше қалдық біз қамауға деп мен сізге айтып отырмын ғой. Қылмыстық несі анықталатын болса, онда ол ауыр жаза болып саналады. Іске қатысты қылмыстық кодекстің 296 бабы 4-ші бөлігіне сәйкес тергеу басталды. Көлік тізгіншісінен алынған дәрінің құрамынан есірткі анықталса, ол 3 жылдан 7 жылға дейін жаза қалауы мүмкін. Ал белсенділер мәселе жылы жабылмаса болды дейді. Нұрлыбек Бағыт, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан. Ақтөбедегі премиум класты тұрғын үй кешенінің үлескерлері пәтерлерін ала алмай жүр. Берілуі тиіс элиталық жаңа ғимарат күмәнді болып барады. Жосықсыз құрылыс салушыға әкімдік шара қолдана ала ма? Тілші материалында. 5 қабатты 2 үй өткен жылы пайдалануға берілуі керек еді. Бір корпусы қазірдің өзінде біткенімен ешқандай құжат рәсімделмеген. Ал екінші нысанда құрылыс толығымен тоқтап тұр. Үлескерлер қаржыны толығымен төлегенімен мерзім шегеріле беріпті. Никаких вразумительных ответов не получаем от них. Біз олардан ешқандай ақылға қонымды жауап алмаймыз. Нақты мерзімі жұмыс барысы туралы ешкімде жауап бермейді. Прокуратураға да жүгіндік.
Лескелер жарқын жарнамаға сенгендерін мойындап отыр. Құрылышы салыстырмалы түрде арзан бағамен премиум пәтерлерді уәде етіпті. Бес қабатты үйдің басты артықшылықтарының бірі лифт, әдемі қасбет және абаттандырылған аула. 100-ден астам адам енді қазір дошик ақша салып, 100% төлеп үйді сатып алған болатынбыз. 2022 жылдың август айында, тамыз айында бізге үйдің құшатын, үйді жалпы беру керек еді. Бірінші корпус қалпына келтірілгенімен нысанның ресми тапсырылуы әлі күнге белгісіз. Үлескерлермен кездесуге келген әкімдік өкілдері де компания басшысына хабарласуға тырысқанымен сәтсіз болып шықты. Заңгерлердің бұл мәселеге қатысты өз айтары бар. Не надо заключать договора предварительной купли-продажи. Алдын ала сатып алу, сату шарттарын жасасудың қажеті жоқ еді. Бұл ең алдымен үлесті құрылысқа қатысудың алдын ала шарты. Брондау немесе қар шарты және үлесті қатысу шартымен байланысты емес. Өйткені бұл шарттар бұл пәтердің сатып алғаныңызды растайтын құжат емес. Пәтерді кешіктіру себебін құрылыс салушы құрылыс материалдарының қымбаттауымен байланыстырып отыр. Мәселе қаржы тапшылығында деп мәлімдейді. Бірақ құрылысты 42 айының соңына дейін аяқтауға уәде береді. Ал үлескерлер сотқа талап арыз дайындап, компанияны жауапқа тартуға ниетті. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Ақыркек телеарнасы, Ақтөбеден. Маңғыстауда жалған дипломмен жұмыс істеген 8 мұғалім анықталды. Олардың 5-еуі Ақтаудағы колледждерде, ал 3-еуі Қарақия ауданында сабақ берген. Бүгінде олардың бәрі жұмыстан қуылған, жалпы 3 педагогке қатысты сот үкімі шыққан. Тергеу жұмыстары жүргізіледі, тергеумен анықталады. Жалпы біздер бүгінгі айтып отқан мәселе бұл жалған дипломды пайдалану. Жалған дипломды жасау қай жерден жасалды, ол бойынша осы қылмыстық істер шеңберінде құжаттар бөлектенеді, соған байланысты тергеу жұмыстары жүргізіледі, оған баға беріледі. Қарағандыда контрабандалық темекінің 17 мыңнан астам қорабы тәркіленді. Бұл туралы мемлекеттік кірістер департаменті хабарлады. 16 маусымда Қарағанды базарларының аумағында әртүрлі маркалы темекі өнімдерін сәйкестендіру құралдарынсыз, яғни акциздік маркалары жоқ сату фактілері анықталды. Ақыш, Қырғызстан және Ресей өндірісінен алынған контрафактілік өнімнің жалпы саны 17 мыңнан астам қорабын құрады. Анықталған фактілер бойынша әкімшілік іс қозғалып, сотта қаралатын болады. Ал алып қойылған темекі өнімдері тәркіленіп жойылады. Бұған дейін Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері 3000-ға жуық өнімді электронды темекіні, құрамда никотині бар ерітінділерді, сондай-ақ кальянға арналған темекіні заңсыз сату фактілерін анықталған болатын. Маңғыстауда қайғылы оқиға тіркелді. Суға шомылуға болмайтын қауіпті аумақта 5 бала суға батып, біреуі көз жұмды. Ал 3 оқушы аурухананың травматологиялық бөліміне жеткізіліп, 1 оқушы жансақтау бөлімінде жатыр. Оқиға 18 маусым күні Түпқараған ауданындағы ел аузында көгілдір айлақ деп аталып кеткен Каспи жағалауында тіркелген. Қайғылы жағдай былай өрбіпті. 5 оқушының 3-і өз күштерімен жағаға шыққан, ал қалған 2-ін сол маңдағы басқа демалушылар құтқарған. Алайда 2007 жылғы жасөспірім жедел жәрдем көлігінде жан тапсырыпты. Ал 3 жасөспірімнің жағдайы орташа ауырлықта. Суға бату нәтижесінде тыныс алу ағзалары бұзылып, қазір облыстық аурухананың травматология бөлімінде ем-дом. 2008 жыл туған қыз ауыр жағдайда жансақтау бөлімінде орналастырылған. Қарапайым судағы ережелерді сақтамай суға түсіп жатқан азаматтар өте көп. Біз түсінеміз, енді су ауа температурасы көтеріліп, енді кім болса да жаңа суда барып салқындауын қалай дегенменен суда қауіп өте көп. Қазіргі таңда мына жалпы халықтың арасында енді бір ұғым пайда болып отыр. Теңіз тартылды, яғни тайыздады деген. Ол олай емес, теңіз тартылған менен су терен жерге жиналады. Яғни бұл жерде қауіп бар деген сөз. Мәселені зерттей келе, мұнайлы аудандағы мектептердің біріндегі бүтін бір сынып оқушылары теңіз жағалауына баруды өздері ұйымдастырғаны белгілі болды. Бұдан бөлек, сынып жетекшісі мен 3 ата-ана мұндай жиындарды ұйымдастыруға болмайтынын біле тұра жауапты органдарға хабарламағаны анықталды. Бір сыныпта 24 оқушы білім алады, соның 3-еуі бармай қалады, 21 оқушы барады. Мектеп әкімшілігіне, не білім бөліміне, не басқармаға ешқандай хабарланбаған. Ата-аналар өздері жасырын ұйымдастырған. Ал осыған біргелесіп барған сынып жетекшісі. Сынып жетекшісімен де өзім жеке сөйлестім. Сынып жетекшісіне қатысты қатаң шара қолданамыз. Айта кетейік, 17 маусым күні Шора су каналында да 1999 жылы туған жас жігіт суға кетті. Қазір судың құрбаны болған ер адамның денесін сүңгуірлер 3 күннен бері іздеп таппай жатыр. Әзірге нәтиже шамалы.
Жаслан Мухан Мухалин Нурдаулет арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Оралда тұрғын үй жатақханасынан өрт шықты. 17 маусым күні сағат 17:52 уақыт шамасында 101 байланыс пультіне Назарбаев даңғылы 148-1 мекен жайында баспананы түтін жайлағаны хабарланған. Кейін оқиға орнына жеткен өрт сөндіру қызметкерлері жатақхананың 9-шы қабатында 3 шаршы метрді шарпыған қосалқы үй жайдағы заттардың жанғанын анықтаған. Тілсіз жау дереу ауыздықталды. Мамандардың айтуынша, өрттен зардап шеккендер мен жарақат алғандар жоқ. Жану 18 сағат 30 минутта жойылды. Жану орнына төтенше жағдайлар департаментінен 11 қызметкер және 4 бірлік техника жұмылдырылды. Самара-Шымкент тас жолының 314 шақырымында тоқыма бұйымдары тиелген жүк көлігі өртенді. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша, Скания маркалы жүк көлігінің отқа оранғаны туралы дерек 17 маусым күні сағат 19:27 уақыт шамасында тіркелген. Өрттің шығу себебі көлік құралының электр сымдарының қысқа тұйықталуынан болған. Жалынмен күреске төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жұмыстанып, екі бірдей арнайы техника жұмылдырылған. Өрт 21 сағат 15 минутта оқшауланып, 23 сағат 20 минутта жойылды. Өрт орнына төтенше жағдайлар департаментінен 8 қызметкер және 2 бірлік техника жұмылдырылды. Жәнібек ауданында 2021 жылы туған бала ашық су толтырылған құдыққа құлап жазым болды. Құдық тереңдігі 2 метр. Дәрігерлер Жәнібек ауданының орталық ауруханасына жеткізілген бүлдіршіннің өміріне араша бола алмады. Ол есін жимастан аурухана төсегінде көз жұмған. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметі таратқан ақпаратқа сүйенсек, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Кәмелетке толмаған бала ауруханаға жеткізіліп, кейін ауруханада есін жимастан көз жұмды. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары бастап, сәйкесінше тиісті сараптама тағайындалды. Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 201 бабына сәйкес өзге де ақпараттар жариялануға жатпайды. Имам ізгі қоғам жаршысы. Осындай атаумен орталық мешітте Батыс Қазақстан облысының имамдар форумы өтті. Басқосу аясында 3 бірдей маңызды құжат талқыланды. Толығырақ келесі сюжетте. 29 мамыр күні Астана қаласында өткен 5-ші республикалық имамдар форумында имамның жамағат намазын өткізу тәртібі, қажының рухани келбеті, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының рухани құндылықтарды атқарудағы рөлі сынды 3 маңызды құжат қабылданған болатын. Бұл құжаттардың ұлттық руханиятқа қажеттілігі орасан. Маңызды құжаттарды жамағат арасында насихаттау мақсатында орталық мешітте өңір имамдары бас қосты. Қазақстан мұсылмандарының басқармасы негізгі ұстанымдары, оның ішінде жамағат намазын қалай өткізу керек, және ұлттық құндылықтарына өзіміздің ата-бабамыздың, және өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды ол жерде терісіне ағыммен күресу жолдары, біздің ата-бабамыздың ұстанған жолы, соны бәрімізді насихаттау мақсатында осы имамдар форумын ұйымдастырды. Қала және аудандарда орналасқан мешіттерде діни жоралғылар мен рәсімдерді атқаратын имамдар үшін бағыт-бағдар ұсыну маңызды дейді ұйымдастырушылар. Жаңа құжаттың қолданыс аясын кеңейтуде негізгі міндет имамдарға жүктеледі. Бұл бағытта орталық мешіт өкілдері Батыс Қазақстан облысының дін істері басқармасы мен үгіт-насихат шараларын бірлесіп атқаруда. Басқарма басшылығының айтуынша, азаматтардың діни сауатын арттыруда ауылдық елді мекендерде кадр тапшылығы байқалады. Әлім кешін біздің облыста қадыр тапшылық мәселелері бар. Осы жөнінде имамдарға айтып отырық. Осы қадырды әсіресі ауылдық мешіттердегі әрбір мешітте имамдардың болуы халыққа дінді сауатты түрде жеткізу мәселесі қозғалды. Енді ақырындап бұл кісілер тарапынан да соны шешуге уәде беріп отыр. Елімізде 28 және 30 маусым аралығында Құрбан айт мерекесі тойланады. Қауым құрбандық шалып, сауапты іс атқаруға тырысады. Имамдар тұрғындарды құрбан шалу кезінде шариғат заңын бұзбай, бірқатар шектеулерге құлақ асуға шақырады. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Оқушылардың жазғы каникулының басталғанына айға жуық уақыт болды. 5-ші маусымнан бастап лагерлер жұмысын бастады. Қалалық білім беру бөлімінің мамандары таратқан ақпаратқа сәйкес, жалпы жазғы демалыспен қамту 85,2% құрайды деп күтілуде. 50 мектепте жазғы мектептер 5-17 маусым аралығында 40,198 оқушыны қамтып, пәндер бойынша білімдегі олқылықтарын түзету жұмыстарын жүргізеді деп күтілуде.
Білім беру бөліміне қарасты Атамекен қалалық балалар жасөспірімдер туризмі және экология орталығында үш айда 1500 оқушы демалады деп жоспарлануда. Оның ішінде әлеуметтік жағынан аз қамтылған жетім ата-анасынан қамқорлығынсыз қалған балалардың саны 400. Демалысты ұйымдастырудағы басым бағыттардың бірі болып, дарынды оқушыларды 50% ата-аналарының есебінен демалыспен қамту есептеледі. 233 осы санаттағы оқушылар Атамекен лагерінде демалысын өткізеді деп жоспарланса, лагердің қазір екінші кезеңінде 220 бала тынығуда. Шатырлы мираста 100 бала бірінші топ қалынған. Мұнда оқушылар патриоттық және ұлтшылдыққа тәрбиеленеді. Оның ішінде Орал қаласының мектебінің оқушылары, Атырау, Ақсай қалаларының балалары демалып жатыр. Енді мұнда деген бәрі тәрбие тұжырымдамасына сәйкес түрлі шаралар өткізіледі. Мұнда келген балалардың шығармашылық қабілеттерін шыңдау лагер жұмысының басты бағыттарының бірі. Бұдан бөлек денсаулығын нығайту, мәдени қоғамдық шараларға қатысу күнделікті міндеттердің бірі. Баланың ойында отансүйгіштікті қалыптастыру, ата-ананы сыйлауға тәрбиелеу секілді асыл құндылықтарды сіңіру жұмыс жүйесінің ажырамас бөлігі. Оның үстіне бұл компания баланы балабақшада тәрбиелеп, орта білім беретін және денсаулығындағы ақауды түзетуге арналған оңалту орталығының қамтылған үлкен ұжым. Балалардың әрбір күнін көңілді өткізу үшін лагерде барлық мүмкіндік жасалған. Балалар арқамен сырғанап, экстремалдық спорт түрлерінен жарысады. 7-ші класс бітіріп жатырмын. Тағы 22-ші мектептен келдім. Өзім спортқа жақынмын, және де оқуға да өте жақынмын. 4-ке, 5-ке лагерге мен мектептің атынан келдім. Лагер өте қызықты өтіп жатыр. Қаланың 46 мектебінде тамақтануды ұйымдастырылған лагерде 6700 бала, 50 мектептегі және 2 қосымша білім беру тамақтану ұйымдастырылмаған лагерде 37665 бала демалысын өткізуде. Бұдан бөлек 7 жыл қатарынан қала мектептер жанындағы лагерлерде бағдарлалаңдар жұмыс жасайды. Атап айтсақ, барлық мектептерде үш тілді оқыту алаңдары, интеллектуалдық алаңдар жоспарлы қызметін бастаған. Жалпы жазды кезінде оқушылардың 85%-ын астамын қала бойынша лагермен қамту жоспарланды. Соған сәйкес жұмыстар жүргізілуде. 11 жыл қатарынан білім беру бөлімі Мирас Рахат шатырлы лагерлерін ұйымдастырып, жалпы демалыстың бұл түрімен 50 мектептен 1700 бала қамтылған. Шатырлы лагерлерде туристі өлкетану бағытында жұмыстар жүргізіліп, оқушылар болашақта ғылыми жоба жұмыстарына дайындық жүргізіледі. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Орал қаласында татар мәдени орталығының Сабантой мерекесіне орай қалалық мәдениет және демалыс саябағында мерекелік шаралар өтті. Сабантой сөзі түркі тілдерінен аударғанда соқа мерекесі немесе дала жұмыстарының аяқталуы дегенді білдіреді. Бұл татар башқұрт мерекесі көктемгі дала жұмыстарының аяқталуын білдіреді. Әдеттегідей жақсы жұмыс істеген адам жақсы демала алады. Киров атындағы мәдениет және демалыс саябағында барша халық осы бір ерекше күнді атап өтті. Көтеріңгі көңіл күй, татар ұлттық тағамдары мен киімдері, жақсы әуен, би, жарыс ойындар және халық көңілінен шығуда. Жүргізушілер хабарлағандай, Сабантой бұл отанымыздың мәдени мұрасының қаншалықты саналған екендігінің бірден бір көрінісі. Жылдан жылға бірақ географиясы кеңейіп келеді. Бүгін көріп отырсыздар, Саратовтан, Самардан, Ресей Федерациясының, Ақтөбе, Атыраудан, біздің Ақсай қаласынан, Переметный ауылынан, Дарьян ауылынан қонақтарымыз келіп отыр. Бұның барлығы да достыққа, бірлікке шақыратын мереке деп есептеймін. Концерт өтетін жерден алыс емес жерде спорт алаңдары орналасқан. Ең қызықтысы татар күресі көрәш болды. Мұндай күресте жұдырықтар белсенді ұстау үшін ғана қолданылады. Қарсыластың бел жағынан ұстап орап, оны жерге құлату керек. Жарыс жеңімпаздарына құнды сыйлықтар мен алғыс хаттар табысталуда. Бұдан бөлек жиналған халық бұл күнді ерекше көңіл күймен атап өтуде. Бұл достықтың мерекесі. Тек қана татар ұлты ұйымдастырғанымен оған барлық ұлт өкілдері қатысады. Мереке өте жақсы деңгейде өтіп жатыр. Елімізде тыныштық пен береке болсын, достығымызға сызат түспесін. Күрестен басқа ағаш есектің үстінде бірін бірі жастықпен ұрып құлату ойындарда жас жеткіншектермен қатар қыздарда бәсекеге түсуде. Байқауға қатысқан үшін барлық балалар мен ересектерге символикалық сыйлықтар таратылды. Мереке гармонистер байқауымен және татарча марафон көңілді биімен аяқталды. Оған барлық тілек білдірушілер қатысты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Интермебель салоны сіздің назарыңызға Түркия, Беларусь және Ресейде шығарылған керемет стильмен дизайндегі эксклюзивті жиһаздың кең ауқымын ұсынады. Біздің салонда әртүрлі дизайнде, түсте, кезгелген стильдегі интерьерге арналған жиһазды таба аласыз.
Сіздерді күн сайын, демалысы және үзілістіз Орал қаласы Әбілқайыр хан даңғылы 8-1 мекен жайында күтетін боламыз. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.